Сонымен қаншай бойы? 2 ай. 2 шай. 2 ай. 2 ай. Мен өзім отырғаным шай болды. 2 ай. 2 ай ішінде, яғни жалпы Лауранның отырғанына 3 ай болды. Оның 2 айы, яғни 60% уақыты Айдынның қасында өтіпті, Айдынмен бірге өтіпті, Айдынмен қарым-қатынаста өтіпті. Және мен Айдынды шақырам студияға деген сияқты сөздермен аяқтаған еді өткен жолғы әңгімесін. Айдын келді ме студияға, келмесе не істейді? Келсе не істейді? Жарнамадан кейін. Студияға жоқ әлде Лаура ары қарай жалғыз отыра ма екен? Жалпы Айдын келмесе қатысушылықты жалғастыра ма екен? Жоқ, Айдын келмесе мен кетем деп айттым ғой, сразу. Кетем. Сонда Айдын кәдімгідей өмірлік жарым деп қарастыратындай ер азамат сен үшін, е? Сондай ара қатынасыз? Жоқ, ол үшін емес. Себебі мен жобаның сыртында алдап, осы жобаны алдап жүргенім үшін сол үшін кетем. Дейді. Жарайды, Айдын келді ме жоқ па, күннің ең үлкен интригасы. Байқап көрейік, келіңіз ке, Айдын бар болса келсін, келіңіз. Айдын келді, Лаура қуаныштысың ба? Қош келдің, Айдын. Ассалам. Уалейкум ассалам. Эфир басында Айдын келмейді деп ойлаған едім мен, өйткені менің білуімше таппай жаттық сізді, иә, редакциялық қасы кәдімгідей хабарласа алмай жатқан еді. Екі үшін өмір неде звондап таба алмадым ғой, содан кейін мен келмейтін шығар деп ойладым шынымен. Иә, редакциядан кешірім сұрағым келеді, Лаура, сен де кешірім сұрағым келеді. Бүгін балалар оқымайды екен да, таңертеңмен тұрып балаларды киіндіріп сабаққа жіберемін ғой. Бүгін ұйықтай берсін деп ойлаған ғой ата-анам. Сон ұйықтап қап. Сізді де оятпапты. Мен. Қашаннан бері Лаураға ғашықсыз? Бұл бәрі осы жерде басталды ғой. Мен осы жерде қатысушы болып отырған кезде маған баян келіп айтады. Үміткерлердің бөлмесінде Лаура деген қыз сені ұнатам деп айтты. Вау! Демек үміткерлер бөлмесінде ақанай әңгімесі. Оф. Жоқ, ондай емес. Екі ай емес қой онда. Төрт айдың өзі шығып тұр ғой. Жоқ, негізінде былай болған. Баян мен біз екеуміз әңгіме айтып отқан кезде, Баян айтты маған, сен жігіттердің арасында қайсы жігітке негізі қатты симпатия бар деген сияқты әңгіме болды екеуміздің арамызда. Сол кезде мен айтқам, егер Айдынның үміткері сен болмағанда мен Айдынға келуші едім деп айттым. Өйткені менде таңдау болды ғой, мен осы жерде Ақанайда да ұнаттым және де Айдынды да, мен харизматичный балаларды ұнаттым да, сондықтан екеуінің біреуінде таңдау болды менде. Сол үшін мен Айдынның үміткері, мен танысып көру керек болды да, маған танысып көрдім. Айтпақшы, есіңізде ме, Лаура негізі Ақанаймен таныстығын менің басқа бір ер азаматқа сезімім бар деген себеппен тоқтатып кеткен еді ғой. Сонда ол жігіт Айдын болып тұр ма? Иә. Мәссаған. Бұл жерде шыны керек, өзім де үміткер болдым, өзім де қатысушы болдым. Кім шынайы келген, кім шынайы келмеген сен білмейсің, адам ішіне кіріп шықпайсың. Бірақ шет жағынан естіген кезде сені біреу ұнатады деген сезім өте күшті екен. Күшті ме екен? Жалпы мен бар ғой, Лаураға разымын. Қашан да план Б болу керек менің ойымша, адамда. Лаура да тура сондай. Ақанай бос, если че Айдын болмаса Крис па? Принцесс Лаура, I love you. Please talk to me. Маған хабарлашы дейді. Мен қазынан бәрін өлең жолдарын оқып берейін десем, жаңағы ағылшын пәнінен курсқа барып жүрмін ғой, сол ұстазым ұрса ма деп қорқып отырмын. Дұрыс оқымауым мүмкін. If this were infinite, my love would be it greater, still and more profound. If roads led to eternity, even the it would be found. Деген өлең жолдары. Негізі әрдайым өлең жолдарын жазып жібереді, иә, бір Шекспирді. Мына жерде байқап тұрған тұрым бойынша сары гүл сияқты, сосын мен бұл гүлді алмаймын бұдан кейін.
Неге? Принцесс Лаура, I love you, please talk to me. Яғни, қашан жазады бұндай сөздерді? Адам байланысқа шықпай қалған кезде, немесе сөйлесуден бас тартқан кезде, сөйлесші менімен өтініш Лаура деген, түсінгенім бойынша Кристиан келген бұл гүл. Крис деген азаматтың жалпы кім екенінде шет жағасын білдік. Ол кәдімгі біздің жобаның көрермені екен. Олы Британияда тұрады бірақ. Қазақша түсінбейді, бірақ жаңағы мағынасын комментарийлардан аударып отырады екен. Және Лаурада оған көп ақпараттар біз жайлы айтады екен. Яғни осылай, осылай болады. Мен гүлді алып Ақнұрға берсем бола ма? Не дейді? Жоқ енді Ақнұр айтады, бәрібір бір үйге барады дейді. Мен үшін емес, енді просто Ақнұр гүлді жақсы көреді, сондықтан құрбым ретінде Ақнұрға бере салсам болады. Мен бірақ өзіме қабылдамаймын ол гүлді. Просто қолына ұстамай қойып сен. Қолына ұстамай қой болды. Қолына алсаң да шалғандай болады. Просто мен алмай қойыншы ол гүлді. Өзің бір? Ақнұрға беремін дедім ғой. Иә, Ақнұр алсаңшы кел. Ақнұр алсаң. Айдын, бірақ Ақнұр алса да ол бір үйге барады деп жатыр. Екеуі бірге тұрады ғой. Бұл схема ғой, схема айдын. Жоқ, мен өзіме қабылдамаймын, ол гүлді болды уже. Жоқ, не үшін алсын? Онда бірге тұратын адам емес, басқа біреуге бер. I love you деп жазылып тұр. Енді мағынасы жоқ ол сөздердің. Крис бірдеме істеп қойды ма не? Жоқ. Сонда сен бұрын алдың айдың бар кезде, қазір не кедергі? Қоштасу керек болды. Ертең 15:00-де ғой. Бұл тақырыпты жалғастыру керек. Айдың келе аласың ғой ертең? НТК арнасында бір болайық, сау болыңыздар.